Ерлік мұражайында желтоқсан қаһармандарына арнап бөлме ашылды. Мұндай шара желтоқсан оқиғасының 35 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Тарихтан сыр шертетін орынның лентасы қиылып, тәуелсіздік жолында құрбан болған азаматтар еске алынды. Жиынның салтанаты ашылу рәсіміне желтоқсан ақиқаты республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы мен делегация мүшелері жиналды. Арнайы келген қонақтар ызғарлы күнді еске алып, өскелең ұрпақ патриоттық рухтағы өлеңдер оқыды. Желтоқсан қаһармандарына арнап бөлме ашудың негізгі мақсаты жастарды желтоқсан оқиғасының тарихымен таныстырып, патриоттық рухқа тәрбиелеу болып табылады. Жастарға біздің енді келешектегі міндетіміз артымыздан ұрпаққа патриоттық рухта ызғалдыру. Біз кімбіз? Біз не істедік? Деген сұрақтарға жауап беретіндей осы келген кезде бұл жерде жақсы соғыс ардагері жатқандар да бар, соны бір келгенде бәрі көріп шығады. Оған деп ойлаймын балалар. Сонда бізде ең бірінші бізге қазаққа жетіспейтіні бізге бірлік, ынтымақ керек. Сонда ғана біз алысқа барамыз, дамимыз. Бәріміздің денсаулықтарымыз зор болсын, бақытты болыңыздар, ауырмаңыздар, бір үйдің баласындай қызмет қылайық. Қазақ еліміз тыныш болсын. Мынау бүгінгі шара, мынау Аллаға шүкір, мынау ерлік музейінде кішкене ғана бір комнатты біздің желтоқсаншыларға бөліп берді. Алғашқыда осы музейлердегі апайлардың арқасында ана Ақмарал деген қарындасымыз бар Абласнойда. Сол қыздың айтуы бойынша желтоқсан жаңағы Жамбылдағы, Тараздағы желтоқсан музейін бар көріп, соларға қазіргі заманға лайықтау қып жасаңдар дегеннен кейін сояққа қыздарды апарып келіп, соларға қарап жасап шығардық. Мұражай бұрышында желтоқсан қаһармандарының фотосуреттері ілініп, өмір баянынан сыр шертілген, сондай ақ 35 жыл бұрынғы қолданған қорған сағаштар мен бас киімдері және фотоаппарат қойылған. Бөлме ішінен тәуелсіздікке ұмтылған қазақ жастарының күресін тамашалауға болады. Мұндай орталықтар алдағы уақытта да еліміздің барлық аймағында ашылу жоспарланып отыр. Желтоқсан қаһармандарының музейінің ашылуына орай өзімнің кішкене болсын өлең шумамды оқып берейін деп едім. Мара Мұхтаровна, «Ей болашақ». «Ей болашақ, кеңес деген абыз келет кешегі. Шаршағанау әбден шығып меселің, шай құйып бер, шай құйып бер атаңа, көргісі кеп келе жатыр қолыңдағы алтын кесені. Алтын кесе бостандығың, болашағың дейді атаң. Елде, жерде, сенде көркей осы дейді ақпатам. Қысыро кеңес кетті, қаптап, қыстап, құйындаған. Дәлі қазіргі бостандығың атаң әсте бұйырмаған. Өзіңді өзің сыйлай енді, мына заман қиын балам. Жолыңды тап, жөніңді тап, жолдар жатыр шиырлаған. Ақнұр Нұржанқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.